Атасы 10 жасар немересімен келе жатып, Ана өрмекшіні көремісің, не істеп жүр? Көремін, ата, өрмек тоқып жүр. Анау құмырсқаны көремісің? Көремін, аузында бір нанның қиқымы бар, жүгіріп бара жатыр. Жоғары қарашы, аспанда не көрінеді? Жоғарыда қарлығаш ұшып жүр, аузында шөбі бар. Ендеше, балам, мына кішкентай жәндіктердің бәрі саған әбірет. Өрмекші маса шыбынға тұзақ құрып жүр, ұстап алған соң өзіне азық етеді. Құмырсқа бала шағасына тамақ іздеп жүр. Бір нанның қиқымын тауып алған соң өзі жемей, қуанғаннан үйіне жүгіріп бара жатыр. Қарлығаш балапандарына ұя жасау үшін шөп жинап жүр. Көрдің бе, жұмыссыз жүрген бірде-бір жан жоқ. Сені де Құдай тағала бос жүруге жаратпаған. Жұмыс істеуге қазірден бастап әдеттену керек.